Армысыздар, хандарымызалар, Хабар 24 арнасының эфирінде бастау керек бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Дамир Аспан. Өткен ғасырдың басында басты жаңалықтардың бірі болған автокөліктерді Ыбырай ақынның өзі де өз жырларына қосса, бүгінде олардың саны мен түріне таңдана қоймаспыз. Және онсыз да қазіргі күнімізді елестете алмаймыз да. Ендеше бүгінгі хабарымызда автокөлік және ең төменгі мөлшерлемемен берілетін автонесие туралы жайында әңгімелесетін боламыз. Алдымен студия қонақтарымен танысып алайық. Сыздықова Айжан, Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрлігі, индустриалдық даму және өнеркәсіптік қауіпсіздік комитеті, машина жасау басқармасының бас сарапшысы. Шымшықов Жангелді Ерденұлы, экономика институтының Астанадағы филиалының директорымын. Жұмағұлов Қадырұлы Бекметұлы, Қазақстан автобизнес ассоциациясының сарапшысымын. Амантаев Ризат, экономика, технология және тағам өндірісін стандарттау колледжінің екінші курс студенті. Тақырып төңірегінде әңгімемізді бастамастан бұрын әріптесім кейіпкеріміз Ризат жайында сюжет әзірлеген екен. Экранға назар салсақ. Армысыздар, құрметті көрермендер, еліміз өсіп өркендеген сайын елордамызда қанатын кеңге жая бермек. Бұл әрине қуанышты жайт. Ал екінші жағынан осы алып шаһарда бір жерден екінші жерге жету күннен күнге қиындап бара жатыр. Тіпті жүйрік көлігің болса да уақытылы жеткізбейді. Ал болмаса тіптен жетпей қалуың мүмкін. Ендеше алдағы сюжетімізде көліксіз өмірдің ыңғайсыз тұстары жайлы сөз қозғайтын боламыз. Тағам өндірісін стандарттау колледжінің студенті Ризат осы қара ноутбугін қолынан тастамайды екен. Өйткені қарайтын сабағы да, тойдың сценарийі мен қонақтар тізімі де, былайша айтқанда, қазіргі өмірі толықтай осы қара сандықтың ішінде. Жаста болса, жиындарда, той-томалақта бас болып жүрген бозбала қатарынан озып, еңбекке ерте араласып кеткен. Асаба болғандықтан тойғайда болса, сонда баруы керек. Қысқасы, көліксіз аяғы тұсалып, қатты қиналып жүр. Ендігі мақсаты сенімді көлік алу. Ал бұл жастар тек жаңа көлікке сенеді екен. Ризат, осы ретте менде бір сұрақ туындайды. Неге қолда болған жылы ескіре болса да бір жақсы бір көліктер болады, соларды таңдамасқа? Неге салоннан алғыңыз келеді? Студент болғанына қарамастан, тойда қызмет етемін, асаба болып. Мысалға, тек Астананың төңірегінде емес, басқа да қалаларға, басқа аудандарға да шақырту болады тойға. Соларға бару үшін, мысалға, ол көлікпен жарты жолда қалып қоюы мүмкін. Немесе таксиге төлеу, ол әрине шығын, көп шығын кетеді. Сондықтан мен неге осылай жаңа көлік алмасқа деген ойда болған. Сұрағым сізге, Айжан ханым. Ризаттың сұранысын қанағаттандыру үшін біздің елімізде бірнеше жыл болып қалды. Жеңілдетілген мөлшермен пайызбен берілетін автонесие бағдарламасы асырылуда. Осы ретте сіз қандай ұсыныс айтасыз, немесе қандай кеңес бересіз? Былтырғы 15-ші жылдан бастап біздің Қазақстан Республикасының үкіметі тарапынан отандық автоөндірушілерді қолдау мақсатында осы автокредиттеу бағдарламасы жүзеге асырылды. Бұл бағдарламаның басты шарты автомобиль құны 15 миллион теңгеден аспауы керек. Және де номиналды сыйақы мөлшерлемесі 4%, бірақ та соңғы тиімді номиналды сыйақы мөлшерлемесі 7.5%, яғни сақтандыру бар, кепілдендіру рәсімдері бар, осы бәрін қосқан кезде 7.5%-дан аспауы керек. Және де несие алу мерзімі 7 жылдан көп емес. 7 жылға дейін өтеп төлейді. 7 жылға дейін, иә. Мысалға, Ризат қазір автосалонға барса, ол қандай көліктерді несиеге рәсімдей алады? Атап айтсам, маркалардың Sanyon, Kia, Hyundai сияқты автокөліктер. Яғни отанда өндірілген, жиналған көліктер. Құдырұлы Бекметұлы, сұрақ сізге. Мынау кей темір тұлпарларға сенімсіздікпен қарайды автожүргізушілер, иә? Осы ретте сол біздің елімізде шығарылып жатқан көліктердің сапасын кім қадағалайды? Оған зауыттарда, мысалы, өндіріс жасаушылардың компанияларының өкілдері бақылайды. Қауымдастық ретінде сіздер қандай рөл атқарасыздар? Белгілі бір өздеріңіздің бір стандарттарыңыз бар ма? Осы ретте сұрап отырмын. Стандарттарымыз бар. Олардың барлығы, мүшелердің барлығы, біздің ассоциацияның мүшелерінің барлығы осы стандарттарды орындауға уәде беріп отырады. И оны үстінен бақылап отырамыз, бақылау жасап отырамыз. Айжан ханым, мынаны айтып өтіңізші, мына құжаттар тізіміне келсек, автонесиені рәсімдеу үшін бұны сіздер екінші деңгейлі банктер арқылы жүзеге асырасыздар. Барлық банктің талап ететін құжаттары әртүрлі ма, жоқ бірдей ма? Бес
екінші деңгейлі банк бектілген осы бағдарламаны жүзеге асыруға. Құжаттар тізімі бесеуіне де бірдей. Рахмет жауабыңызға. Бастау керек бағдарламасының арнайы тілшісі дәл осы жеңілдетілген автонесие бағдарламасына құжат тапсыру мен өткізу барысын өз басынан өткізіп көрді. Бұл үрдіс қалай жүреді? Тамашалап көрейік. Міне, қылышын сүйреп, қыста келіп жетті. Ертеңгі қақыған аяздарға шыдас беретін сенімді көлік әр жүргізушінің арманы. Ал сенімді көлік бірінші кезекте ол жаңа көлік. Сондықтан біз көліктер салонына ат басын тіредік. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Қош келдің. Қош көрдік. Автокөлік іздеп жүрген едім. Жақсы жүріңіз. Мен жүрге өтейік. Жақсы. Саламатсыз ба? Жақсы. Сізді қандай көлік қызықтырады? Мен бірден айтайын, мен жеңілдетілген автонесие бағдарламасы бойынша бір 4%-мен беретін көліктерді көрсек. Біздің орталығымызда жеңілдетілген несиелеу бағдарламасы бойынша 3 көлік маркасы ұсынылған. Олар Сан-Йонг, жол талғамайтын көлік Peugeot, жеңіл көлік және Жак кроссовер. Соның ішінде сізді бұл көліктердің қай түрі көбірек қызықтырады? Енді кішкене биіктеу, бірақ қаланың ішінде көп жүргендіктен бензинді аз жейтін ол дұрыс шығар, сол кроссоверім көргім келіп тұр. Онда жүріңіз, Жактың модельдерін көріп шығайық. Қазақстанда құрастырылған бұл жаңа Жак S3 көлігі көңілімнен толықтай шықты. Қозғалтқышының көлемі 1,5 литр ғана болса да 113 аттың күшімен тартады. Ал автоматтандырылған 6 сатылы вариатор түрлі трансмиссияның ішіндегі ең үнемдісі. Заманауи стилден жаңашылдықтан кенде емес. Сырты жүрістің ғайлы ететін құрылғыларға толы болса, ішінде жайлылықты сезінуге арналған небір дүниелерді кейбір қымбат көліктерден де таппайсың. Теледидар, мультируль, былғарымен апталған салон, климат реттеуіш, круиз реттеуіш, спорт режим – осының бәрі автокөліктерді жақсы танитын маған қатты әсер етті. Өзі кроссовер, өзі арзан. Бүгінгі нарық заманында таптырмас олжа болды бұл қазақстандық көлік. Қалай осы көлік ұнады ма сізге? Әрине, қатты ұнап тұрмаған. Ендіше сізді банктің қызметкерлеріне апарайын. Көрейік. Тағы біраз артықшылықтарын естіген соң бірден несие менеджеріне бет алдық. Ол көлікті несиеге рәсімдеу үшін қажетті құжаттардың тізімін көрсетіп, талаптармен таныстырды. Тапсыратын қағаздар айтарлықтай көп емес, тек жеке куәлігіңіз бен жұмыс орныңыздан анықтама болса жеткілікті. Алайда есептеу барысында жылдық үстемеміз 4%-ға сақтандыру мен қосымша салықтар қосылып, банкке қайтаратын сома көз алдында 2 есеге ұлғайып кетті. Амалғанша сақтандырусыз еш жерде несие бермейді. Бірақ 5 жылға шаққанда ай сайынғы өтейтін берешегім 73 мың теңгені құрады. Сөйтіп, бір күннің ішінде жаңа темір тұлпардың тізгінін ұстадым. Айжан ханым, мынаны атап өтіңізші, Қазақстанда қазіргі уақытта осы бағдарлама арқылы қанша көлік немесе техникалық автокөлік несиеге берілді? 15 жылдан бастап осы бағдарлама іске жүзеге асқаннан бастап елімізде 7800 автокөлік, жеңіл автокөлігі сатылды. Сондықтан да осы бағдарламаның арқасында, яғни біз өзіміздің өндіріс көлемін бір деңгейде ұстап қалу өте көмек көрсетті. Жангелді мырза, сіздің ойыңызша осындай бағдарлама біздің отандық авто өндірушілерді қолдауға себеп бола алды ма? Соңғы 14-15 екі жылдың ішінде Ресейден 312 мың автомобиль әкелінген. Ал сонда біздің бар сатқанымыз 7 мың болатын болса, онда тіпті ол жай бір тамшы ғой. Егізде Жангелді мырза, қандай ұсыныс бар осы ретте? Мүмкін 4%-ның өзі үлкен шығар. Жаппай қол жетімді болу үшін бұдан да төмендетсе болар еді деген әрине құбақ болар еді. Жауабыңызға рахмет. Айжан ханым, сіздің жауабыңызды толықтыру мақсатында статистикалық мәліметтерге назар аударсақ, елімізде қанша көліктер шығарылады, қандай маркалы, олардың қаншасы бағдарлама арқылы сатылымға түсті, назар аударайық. Қазақстанда 3 алып көлік құрастыру зауыты жұмыс істейді. Нәтижесінде 2015 жылы жеңілдетілген автонесие бағдарламасы бойынша берілетін темір тұлпарлардың модельдік қатары бір шам артқан. Дәлірек айтсақ, бүгінде шетелдік 55 көліктің түрі шығарылады. Ол дегеніміз қалаған машинамызды алу үшін кедендік салықтан босатылу, жол шығындарынан құтылу, жаңасына қол жеткізу және сапасына сенімді болу. Ал ең басты артықшылығы қолма-қол ақшаға емес жеңілдетілген 4%-лық несиеге.
Бүгінде бұл бағдарламаның игілігін 6000-нан аса жүргізуші көрген. Көліктің ең арзаны 4 миллионнан басталса, шарықтау шегі 15 миллионмен шектеледі. Ал сатылу жағынан корейлік Kia мен Hyundai көш бастаса, ресейлік УАЗ бен Нивалар салонда көбірек қонақтайды екен. Жангелді мырза, сұрақ тағы да сізге. Алысқа бармай-ақ, АХШ немесе Германия демей-ақ, мына көрші тұрған Өзбекстан алайықшы. 90-жылдардың басында өздерінің Корейдің маркасын алып келді да, сол зауытта өздерінің жаңағы көлікті шығара бастады. Андижан. Андижанда. Қазір барып қарасаң, 20 жылдық көліктер таппайсың ол жақта. Иә. Бәрі сол жаңа 10 шақты әртүрлі модификациямен шығарады. Иә. Толық өзін қамтамасыз етіп, ол тіпті сыртқа экспортқа машина шығаратын болды. Өйткені қаншама жыл, 25 жыл бойы олар тәжірибе жинақтады. Бізде дайын бөлшектерді алып келіп, тек осы жерде соны құрастыру. Алып келген кезде шетелдік кеденнен ақы төлемейміз. Өйткені мысалы машинаны сол күйінде әкелетін болса, кеденде ақы төлейсің. Иә. Ал егер оны жаңағы бөлшектеп келетін болса, бөлшектеп доңғалақтарын бөлек несе, онда ол жаңағы қосалқы бөлшек болып есептелінеді, оған ондай салық салынбайды. Кедені салық салынбайды. Иә. Мында алып келеміз де, біз оны қайтадан орнына салып бұраймыз. Болды. Соны біз машина шығарып отырмыз деп айғалаймыз ғой. Осы ретте сіздің әңгімеңізді жалғастырсақ, біздің арнайы тілшіміз сауалнама жинаған екен. Жалпы біздің қауым қоғамда жаңадан салоннан автокөлікті алғысы келе ме, жоқ па? Назар салайық. Сіз осы нарық заманда жаңа автокөлік алған дұрыс деп санайсыз ба, әлде ұсталған арзан ескі автокөлікті дұрыс деп ойлайсыз ба? Мен екі жағынан қарауға болады. Бір жағынан қарағанда, если материалдық тұрғыда ақша болса, жаңа көлік алған дұрыс. А если не ақша болмаса материал жағынан, онда салынғанды алуға болады. Негізінен автокөлік деген тек қана қозғалыс құралы ғой. Шын мәнісінде бір жерден бір жерге жету алу үшін ғана біз пайдаланамыз. Сосын ретті келсе жаңа көлік алған дұрыс. Менің ойымша. Қайткен жаңа болғаны жақсы. Жаңа болғаны дұрыс. Әрі жаңа сенімді болады. Айдағанда машинаның сенімді болады. Әркім жағдайына қарайды ғой. Сіз не өзіңізге алу үшін едіңіз жағдайыңыз болды? Өзім алдым да. Дұрыс санайсыз жаңа автокөлік? Дұрыс санаймын. Жаңа қарапайым ақшасы жоқ адамдарға 10% алдында төлеп алуға болады. Негізі жағдайына қарау керек қой адамдар, мысалға егер мүмкіншілік болып жатса, егер төлей алатын жағдай болса, онда жағынан алуға да болады. Жаңа машина өте жақсы. Не жағынан оған көп не керек емес, қаражат керек емес, анағындай майын ауыстырдың, дөңгелегін ауыстырдың. Бір жағынан жаңағы машинаңыз ескірек болса, әрине көбірек вложение керек кетеді. Мен неге, егер жағдайыңыз келіп тұрса, жаңа машина алғанға келсем. Негізінен көліктерді жаңартып тұрған дұрыс деп ойлаймын. Жаңа автокөлік оны кредитке алып, оны кредит төлеп жүргеннен гөрі өзімнің айлығыммен жинақтап сөйтіп алған дұрыс деп ойлаймын. Жаңа автокөлікті. Айжан ханым, тағы да өзіңе келсек, алдағы уақытта осы бағдарламаны жетілдіру көзделген бе? Немесе қандай мақсаттарыңыз бар? Әзірге бұл мәселе талқылануда. Негізінде 20 жылға жоспарланған болғандықтан бізде әлі уақыт бар деп ойлаймын. Сондықтан да қазіргі уақытта осы 20 жылға тоқталып тұрмыз. Алда мүмкін жұмыс атқарып қарастыру мақсатымыз да бар. Ризат мырза, бағдарлама соңында өзіңізге мына бір сұрақты қойғым келіп отыр. Жеңілдетілген автонесиені рәсімдеуді қарастырып жүрген азамат ретінде, сіз осы мамандардың жауабымен қанағаттандыңыз ба? Негізі несие рәсімдеуге дайынсыз ба? Мен әрине дайынмын. Мысалға 7 жыл мен 5 жыл аралығын қысқартқан уақыттың өзінде жаңағы автокөліктің бағасында жеңілдету керек деген негізі ойда. Яғни ойыңыз табыс мөлшеріңізге ғана емес, табыс мөлшерге ғана емес, жасыңызға да қарасаңыз. Иә, әрине, соған қараса деген ой болған. Барлықтарыңызға рахмет. Уақыт тауып студиямызға келіп, бағдарламаға қатысқандарыңызға. Басымыз аман, төрт дөңгелегіміз түгел болсын. Қымбатты көрермен, біз де өздеріңізбен қоштасамыз. Алдағы аптада Хабар 24 арнасының эфирінде қайта кездескенше.